Ақтауда зейнеткердің 51 мың тенгесін өптеп кеткен жалған электрик ұсталды. 43 жастағы алаяқ өзін әкімдіктен жіберген электрикпін деп таныстырып, қарт адамдардың сеніміне кіру арқылы айласын іске асырып отырған. Сондай-ақ жалған куәлік көрсетіп, электр желілерін тексеретін маман ретінде таныстырған. Полицейлердің айтуынша, оның басқа да қылмысқа қатысы бар екені белгілі болды. Ұсталған тұлғаны осындай әрекеттерге қатысты бұрын қылмыс жасағандықтары анықталды. Қазіргі таңда күдікті қамауға алынып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 175-бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды.